Биыл балаларды оқыту мен тәрбиелеудегі жоғарғы жетістіктері үшін үздік орта білім беру мекемесі облыстық байқауының қорытындысы бойынша 4 білім беру ұйымы Павлодар облысы әкімінің 50 миллион теңге көлемінде арнайы грантын алды. Грант иелерінің қатарында Екібастұз қаласының нөмірі 24-ші мектеп гимназиясы бар. Наша школа-гимназия номер 24. Біздің мектебіміз облыс әкімінің арнайы грантына ие болды. Гранттың құны 50 миллион теңгені құрайды. Бұл қаражатты біз мектептің дамуы мен техникалық базасын жаңартуға жұмсамақпыз. Арнайы грантты алғанымыз үшін өте қуаныштымыз. Әрі қарайда еңбектеніп дами бермекпіз. Нөмірі 24-ші көп салалы бағыттағы мектеп гимназиясы 27 жыл бұрын құрылған. Мұнда 960 бала оқиды. Білім беру мекемесі 2016 жылы көп салалы гимназия мектебі мәртебесін алды. Жаңа оқу жылында 104 бала мектеп табалдырығын аттамақ. Кабинеттер ағымдағы жөндеуден өтті. Мектеп жаңа оқу жылына дайын мұғалімдердің 99% вакцинациядан өткен. Все готовится к тому, чтобы учащиеся. Балалардың білім алуына барлық жағдай жасалған. Бетперде, қолғап, антисептиктер және балалардың су ішуіне ыңғайлы болу үшін кулерлер қойып жатырмыз. Асханамыз жұмыс істейтін болады. Барлық балалар көп шоғырланбау үшін уақыттары әртүрлі болмақ. Директордың айтуынша, гимназия келесі жылы түбегейлі өзгеріске ұшырайды. Мектеп заманауи мектеп жобасы аясында жаңартылады. Электр және сумен жабдықтау, жылу және кәріз жүйелер күрделі жөндеуден өтеді. Ғимараттың қасбеті де қалпына келтіріліп, кеңселер заманауи интерьерге ие болмақ. Проектно-сметная документация у нас на сегодняшний день готова. Жобалық-сметалық құжат қазіргі күнде дайын. Жөндеу жұмыстары ендігі жылдың мамыр-маусым айларында басталады деп жоспарланып отыр. Және сол жаз айларында жөндеу жұмыстары аяқталады деп күтілуде. Үйткені жаңа оқу жылына мектеп дайын болуы керек. Мектеп оқушыларына арналған оқыту мен дамыту бағдарламасы бай және алуан түрді. Бұған мұғалімдерді оқыту әдістемесі, секциялар мен үйірмелердің болуы ықпал етеді. Оқушылар әртүрлі байқаулар мен олимпиадаларға белсенді қатысып, жақсы нәтиже көрсетуде. Наша школа. Біздің мектеп көптеген жүлдегерлерді дайындап үлгерді. Өзім осы мектепте жұмыс істеп жүргеніме мақтанамын. Мен де мектепке өз үлесімді қосып келемін. Республикалық деңгейде өткен ғылыми жобалар байқауына жүлдегер дайындадым. Ол оқушым екінші орынды қанжығалаған болатын. Біздің мектебіміздің бағыттарының бірі дарынды балалармен жұмыс жасау болып табылады. Қазіргі күнде мен тағы бір оқушымен жаңа жоба бойынша жұмыс жасап жатырмын. Облыстық тамыз конференциясы барысында нөмірі 36-шы лицей мектебінің директоры Гүлнәр Сыбанқұловаға білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісі берілді. Екібастұз қаласының дарынды балаларға арналған нөмірі 1-ші лицей мектебінің директоры Гүлжан Әбішева облыстық білім беру жүйесінде көп жылдық жемісті еңбегі үшін еңбек ардагері медалімен марапатталды. Құттықтаймыз!